қыс бойы берекесі кеткен теміртау тұрғындарының жылу мәселесін облыс басшысы өз бақылауын алды тағайындалғанына бір ай да болмаған әкім ерлан қошанов металлургтер шақарындағы жылу маусымында тиімсіз жұмыс жасаған нөмірі екінші жылту электр барып көшпелі жиын өткізді теміртаулық нөмірі екінші жылу электр орталығы биылғы маусымдағы аймағымыздың ең осал жылу нысаны атануға әбден лайықты себебі қыс бойы станция жиі жұмыс жасамай жергілікті халықты жартпап еді аймағымыздың жаңа башшысы, проблемасы көп жылыту орталығының мәселесімен айналысуды қолға алды мекеменің соңғы бес ай бойы мардымсыз қызмет көрсетуі станцияның жылу маусымына сапасыз дайындығынан орын алған мұндағы қазандықтардың біреуінң жөндеу жұмысы қыстың ортасында ғана аяқталса екіншісін қалыпқа келтіру келесі жылға қалдырылған еді қазандықтар бойынша алдымен екінші қазандық жөнделетін болады қазір оны дайындап жатырмыз көлемді ағымдық жөндеу жүргізіледі бұл 2016-2017 жылғы жылу маусымына дайындап үлгермеген қазандық одан кейін бесінші және алтыншы қазандықтар күрделі жөндеуден өтеді ерлан қошанов өткен жылы станцияны дайындауға ақша бөлінгендігін айтты алайда станса басшылығының жайбасарлығынан жоспарланған жұмыс межелі аяқталмай өз кезегінде бұл теміртау қаласындағы жылу мәселесіне келді. аймақ басшысы мұны арселор миттал теміртау акционерлік қоғамының жылу электр станциясы иесі тарапынан жасалған үлкен олқылық екендігін ескертті сіздер жергілікті тұрғындар теміртаулықтар емессіздер ме қыс бойы өз халықтарыңызды жылусыз қинадыңдар мен күн сайынғы тәртіпте жылу электр орталығы мәселесін қарастыратын боламын бұл мен үшін ең басты мәселе ал арселор миттал теміртау басшылығы қазандықтар қалыпты кестеге сай жұмыс жасаса да қалыптасқан мәселе толықтай шешілмейтіндігін айтады сөзінше станцияны модернизациялау керек бұл мақсатта келесі жылу маусымына дайындау үшін екі миллиард теңгеден астам ақша қарастырылған ал нөмірі екінші ал нөмірі екінші жылу электр орталығын тиімді басқару үшін орта электр энергетикалық корпорациясы арселор миттал теміртау компаниясының қатысумен біркен кәсіпорын ашатын болады бұл орталықты жаңартуға қосымша инвестиция тартуға мүмкіндік береді алмас мұсабеков дастан шанин бірінші қарағанды телеарнасы